Салеметсізбе, құрметті көрермендер, сіздерді өз каналымда көргеніме қуаныштымын. Бүгін мақал-мәтел рубрикасының жаңа бір санында жолығып отырмыз. Бүгінгі оқитын мақал-мәтелдер бұл H әрпінен басталады. Сонымен мақал-мәтел тыңдауға дайын болайық. Мен бастаймын. Habit cures habit. Тасты тас қозғалтады, уды у қайтарады. Екінші, had I revenged all wrong, I hadn't worn my long skirt so long. Өкпелеткен адамдардың бәрінен өш ала берсем, баяғыда ақ өліп қалар ем. Үшінші, halcyon days. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман. Төрт, half a fool, half a knave. Ақмақ дейін десең, ақмақ емес, ақылдыға да жатпайды. Бесінші, half of loaf is better than none. Барына мәзір, жоғына әзір. Бармен базар, жоқты қайдан қазар. Жоққа жүйрік жетпейді. Алтыншы, half sea is over. Сырдың суы сирағынан келмейді. Жеті, handsome is that handsome does. Тәні сұлу емес, жаны сұлу. Сегіз, happy is she who marries the son of a dead mother. Жоқ қызғаныш күдікте, бағы ашылар барған қыз, анасы марқұм жігітке. Тоғыз, happy is that child whose father goes to the devil. Момын болмай пысық болса әкесі, баласының бақыт өзі жәкесі. Оныншы, happy is the country that has no history. Тарихы жоқ ел бақытты ел. Өзін өзі білген ер бақытты. Өзін өзі билеген ел бақытты. 11, hares may pull dead lions by the bird. Құлан құдыққа құласа, құлағына құрбақа ойнайды. Өлген арыстанның құлағында тышқан ойнайды. 12, haste makes waste. Асыққан қалар ұятқа. Асыққан шайтанның ісі. Асығыс түбі өкініш. Ерінген екі істейді. 13, haste trips over its own heels. Асыққан атына теріс мінеді. 14, hasty bitch bring forth blind whoops. Асыққан қаншық соқыр күшік балалайды. 15, hasty climbers have sudden walls. Асыққан етегіне сүрінеді. 16, hate not at the first harm. Бір жолы ашуға бола, досыңнан айрылма. Айрылмастай досыңа, қайрылмастай сөз айтпа. 17, hatred is blind as well as love. Ашық та соқыр, жек көргенде соқыр. 18, have a horse of your own and you may borrow another. Аты барға тай мінсе де жарасар. 19, head cock and bottle washer. 10 саусағы 10 кісі, қара басы бір кісі. Түзге шықсам ат ойнатқан батырмын, үйге келсем құрт қайнатқан қатынмын. 20, health is over wealth. Денсаулық зор байлық, бірінші байлық денсаулық. 21, health is not valued till sickness comes. Басы ауырмағанның құдаймен ісі жоқ. Hear much, speak little. Сөйлеген себеді, тыңдаған ұрады. Сөйлегенді үндемеген жеңеді. Көп тыңдап, аз сөйле, аз сөз алтын, көп сөз қола. 23, hear twice before you speak once. Аңғал сөйлеп аспа, ойланып ал саспа. 24, heaven helps those who help themselves. Өзі саққа құдай жақ. Сақ жүрсең, нақ жүресің, қамданған қапы қалмайды. 25, heavy purse makes light heart. Талтаңдасаң, талтаңда, ақшаң болса қалтаңда. 26, he bears misery best who hides it most. Бақытсыздығын жасырған адам бақытты. Бар болсаң аспа, жоқ болсаң саспа. 27, he begins to die that quits his desires. Армансыз адам әруақ. Армансыз адам дәрменсіз. Армансыз адам алысқа бармас. Арман адамға қанат. 28, he cannot speak well that cannot hold his tongue. Тыңдай білмейтін адам сөйлейді білмейді. 29, he cannot speak boo to a goose. Қой аузынан шөп алмайды. Бетегеден биік, жусаннан аласа. 30, he carries fire in one hand and water in the other. Оң қолында от, сол қолында су. Оң қолына, сол қолы ағашашы емес. 31, he dances well to whom fortune pipes. Доста дос, дұшпанда дос, малың барда, күлшелі бала сүйкімді. 32, hedge between keeps friendship green. Арадағы бөгет достықтың беріктігіне себеп. 33, hedges have eyes and walls have ears. Жердің де құлағы бар, менікі демеңіз, үй артында кісі бар. He gives twice who gives quickly. Дер кезінде бердің, екі есе ғып бердің. 35, he hasn't a stitch to his back. Үрерге иті, сығарға биті жоқ. 36, he hasn't a penny to his name. Қызыл зирақ кедей, бағайын десе малы, ауырайын десе ауруы жоқ. 37, he has the gift of the gab.
Аяқтыға жол бермейтін, ауыздыға сөз бермейтін. От ауызды, орақ тілді. Тілінен бал тамған, сөздің жеті атасын біледі. 38. He is a fool that forgets himself. Өзін сыйламаған өгіз. Пайдаңды басың ақыл, басыңнан артылса досың ақыл. Өзіңді өзің жаттай сыйла, жат жаныңнан түңілсін. 39. He is a good friend that speaks of us behind our back well. Нағыз дос сыртыңнан мақтайды, дұшпан көзіңе мақтайды. 40. He is a poor cook that cannot lick his own fingers. Қазан ұстаған қазан жалайды, бардан жұғады, балдан тамады. 41. He is a happy that thinks of himself so. Бөрі арығын білдірмес, сыртқа жінін қампитар. Өзін бақыттымын деп санайтын адам бақытты. 42. He is lifeless who is faultless. Қайғысыз адам қапысыз қадам болмайды, қателеспейтін адам жоқ. Ай бетінде де дақ бар, жаңылмайтын жақ, жаза баспайтын тұяқ жоқ. 43. He is not fit to command others that cannot command himself. Өзін өзі бағындыра алмаған өзгені де бағындыра алмайды. 44. He is not laughed at that laughs at himself first. Өзін өзі сынаған адам да өзге адам сынамайды. Өзіне өзі күлгенге өзге күлмейді. 45. He is not poor that has little, but he that desires much. Малы аз кедей емес, қанағаты аз кедей. Бай тоқ болмас, батыр аш болмас. 46. He is not yet dry behind the ears. Ана сүті аузынан кетпеген, бұғанасы қатпаған, бесіктен белі шықпаған. 47. He is rich that has few wants. Қанағат қарын тойғызар. 48. He is waiting for the plums to fall into his mouth. Айда бол, ас ішерде пайда бол. Даярға аяр. Алма піс, аузыма түс. 49. He jests at scars that never felt a wound. Жаны ашымастың қасында басың ауырмасын. Жараланып көрмеген жаралыға күледі. Басы ауырып, балтыры сыздамағаны тәңірімен ісі жоқ. 50. He knows best what good is that has endured evil. Ашының дәмін татпаған таттының дәмін білмейді. 51. He loves bacon well that kicks the swine's tight door. Еңбекпен тапқан нан тәтті. He needs a long spoon that sups with the devil. Қасыңдағы жау қанжарын қапыда қадайды. Тышқаннан жауың болса, арыстан деп қара. 53. He promises mountains and performs small hills. Аузымен астан шапқан, қолымен жанқа жара алмас. 54. He that cannot obey cannot command. Бағына алмайтын бағындыра да алмайды. 55. He that comes first to the hill may sit where he will. Кім бірінші келсе, төрс оныкі. 56. He that commits a foul things everyone speaks of it. Ұрының артық ос, қылмысты қысылып жүреді. 57. He that dwells with cripples learns to limp. Шошқаға ерсең, балшыққа ұнайсың, итке ергенді бүрге басады. 58. He that fears every bush must never go up birding. Барымтадан қорыққан мал жинамас, қасқырдан қорыққан орманға бармайды. 59. He that fears death loves not. Өлімнен қорыққан өмір сүріп жарытпайды. 60. He that fears your present will hate you absent. Жағымпазынадан жауыңнан жаман. Жаман қорыққаннан сыйлайды, жаман адам жағымпаз. 61. He that full of himself is very empty. Өзін өзі мақтаған өгіз тентек. 62. He that gives thee a capon, give him the leg and the wig. Сыйға сый, сыраға бал. 63. He that has a full purse never wanted a friend. Олжасы көптің жолдасы көп. Басыңа бақ дәулет қонғанда бәрі дос, басыңнан бақ дәулет тайғанда бәрі қас. 64. He that has a great know thinks everybody speaks of it. Сезікті секіреді, қорыққан бұрын жұдырықтайды. 65. He has but 4 and spend 5, has no need of a purse. 4 сом тауып 5 сом жарататын, қарызға белшеден батып барататын. 66. He that has no children knows not what love is. Баласыз үй мазар, адамның бір қызығы бала деген. He that has no money needs no purse. Қалтасында теңге жоқ, базарда түйенің аузын ашып көріпті. He that hath no silver in his purse should have silk in his tongue. Жарлы болсаң, арлы болма. 69. He that hesitates is lost. Кідірген кешігеді, ойшы он ойлағанша тентек ісін бітіреді. 70. He that is ill to himself will be good to nobody. Өзін өзі сыйламаған өзгені сыйлап жарытпайды. Өзінің бетін аямаған өзгенің бетін шиқандай етеді.
71. He that is of all religions is of no religion. Барлық дінге табынған, Құдайы жоқ қағынған. 72. He that is warm thinks also. Көш басының кигені жылы, жылаған баланы не қылсын? Аш бала тоқ баламен ойнамайды, тоқ бала аш болам деп ойламайды. He that knows nothing does nothing. Ақылы жоқ, арман жоқ, қуаныш жоқ, қайғы жоқ, қас наданның белгісі. Түк білмейтін адам түк шүбәланбайды. 74. He that lends gives. Қарызға бердің, сыйға бердің. 75. He that lies down with dogs must rise up with fleas. Итке ерген бүргеге таланады, итке ерген үреді. He that lives with cripples learns to limp. Шошқа ерген балшыққа аунар, есекке ерген күлге аунар. 77. He that loves the tree loves the branch. Талды сүйген бұтағын да сүй. Мені сүйсең, итімді де сүй. 78. He that mischief hatches, mischief catches. Біреудің бұзауына дегенің өзіңнің өгізіңе болады. Өртеме өзің күйесің, орқазға өзің түсесің. 79. He that once deceives ever suspected. Өтірікшінің шын сөзі зая. 80. He that respects not is not respected. Үлкенді сен сыйласаң, кіші сені сыйлайды, кіші сені сыйласа, кісі сені сыйлайды. Атаңа не қылсаң, алдыңа сол келеді. 81. He that runs fastest gets the ring. Батыл болмай, батыр болмас. Ұялмаған бұйырмағанды жейді. 82. He that serves God for money will serve the devil for better wages. Құдайға ақша үшін табынған, көбірек ақша берсе шайтанға да табынады. Құдайға да сенеді, ал бастыға да ереді. 83. He that serves everybody is paid for nobody. Екі үйдің қонағы тамақсыз қалады, бір тойда екі жар жоқ. 84. He that spares the bad injures the good. Жаманды аяған жақсыны жаралайды, жауды аяған жаралы. 85. He that talks much err much. Көп сөйлеген көп қателеседі, көп сөйлеген я жолдасынан, я құрдасынан айырылады. Ұзын шапан аяғыңа оралады, ұзын тіл мойныңа оралады. 86. He that talks much lies much. Көп сөйлеген көп өтірік айтады. 87. He that touches pitch shall be defied. Екі баланың арасында шал бала болады, екі шалдың арасында бала дана болады. 88. He that will eat the kernel must crack the nut. Жаңғағы қатты, дәні тәтті, әрекет болмай берекет жоқ. 89. He that will England win with Ireland must begin. Англияны жеңгің келсе, Ирландиядан баста. 90. He that will France win with Scotland must begin. Францияны жеңгің келсе, Шотландиядан баста. 91. He that will not be ruled by his own dame shall be ruled by his stepdame. Өз анасына бағынбағанды өгей ана бағындырады. 92. He that will not when he may, when he will, he shall have nay. Істей алатын кезде істемеген, істегісі келгенде істей алмайды. He that will steal an egg will steal an ox. Бұзауды ұрлаған өгізді де ұрлайды. Түймені ұрлаған түйені де ұрлайды. He that will steal a pin will steal a pound. Түймені ұрлаған түйені де ұрлайды. Бұзауды ұрлаған өгізді де ұрлайды. 95. He that will thrive must rise at 5. He that hath thriven may lie till 7. Болғысы келген таңға 5-те тұрсын, болары болған кешке тұрсын. Құлқын сәріде тұрғанға Құдай береді. 96. He that would eat the fruit must climb the tree. Көндікпесең бейнетке, қолың жетпес зейнетке. He that won't have eggs must endure the cackling of hens. Жұмыртқа жегісі келген тауықтың қыт-қытына төскен. 98. He that would the daughter win must with the mother first begin. Қызы бар үйдің жеңгесі сүйкімді. 99. He who begins many things finishes with few. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Әр нәрсеге асық болғанша бір нәрсеге машық бол. 100. He who comes and called sits and served. Шақырмаған қонаққа шай берсе де жарысады. Шақырмағанға барма, шақырғаннан қалма. Шақырылмаған қонақ сыпырылмаған жерге отырады. He who depends on other dines ill and sups worse. Кісіге қараған күнің құрысын. He who excuses himself accuses himself. Өзін өзі ақтаған, қылмысын іште сақтаған. Сасқан үйрек артымен сүңгір. 103. He who gives fair words feeds you with an empty spoon. Қара судан май шықпайды, құр сөзден мән шықпайды. He who hesitates is lost. Шешінген судан тайынбас, кідірген кешігеді. He who is born a fool is never cured.
Туа біткен ақымақ, ақыреттік ақымақ. Түбі тесік қазанға қанша құйсаң да толмайды. Ақылы жоқ адамға қанша айтсаң да қонбайды. 106. He who laughs at crooked man should walk very straight. Күлме досқа келер басқа. He who makes no mistakes makes nothing. Ешқашан қателеспеген адам, ешқашан істемеген адам. He who pays the pipes calls the tune. Ақшаны кім төлесе, әнді сол тыңдайды. 109. He who pleased everybody dies before he was born. Жалпақ жұртқа жаратқанда жақпайды, ел не демейді, есек не жемейді. 110. He who rides behind another doesn't saddle when he pleases. Атқа мінгеспе, мінгессең үндеме. 101. He who says that he likes shall hear what he doesn't like. Ойланбай сөйлеген ауырмай өледі. Қысыр сөзде қырсық көп, мысқылдың түбі мүшкіл. He who sleeps catches no fish. Көп ұйқыға кеткенде көтен бұқарға кетеді. Ұйқы өліммен тең. 113. He who touches pitch shall be defiled. Есекке ерген күлге аунар. Кір істің кірі жұғады. He who would catch fish must not mind getting wet. Балық аулағың келсе, балшықтан қорықпа, шешінген судан тайынбас. 115. He who would climb the ladder must begin at the bottom. Биікке шыққың келсе, баспалдақтың бірінші сатысынан баста. He who would search for pearls must dive below. Маржан тергің келсе, терең бойла. He who not too high lest the chips fall in thine eye. Тең-теңімен, тезек қабымен. Ыржық қызға тыржық күйеу, жыртық келіге жамаулы келсап. 118. He works best who knows his trade. Ісмер келсе іс бітер. He wouldn't hurt a fly. Ұрғанына шыбында өлмейді, қой аузынан шөп алмайды. 120. Hiders are good finders. Жыраққа тықсаң, жақыннан аларсың. 121. His bark is worse than his bite. Сөзіне өзіне күркіреуі көп, жауары аз. His fingers are all thumbs. Қолының домалағы бар. Айран ұйтса іріткен, тері илесі шіріткен. His heart was in his boots. Жүрегі тас төбесіне шықты. His money burns a hole in his pocket. Ақша қалтасының тесіп бара жатыр. His room is better than his company. Жамыраған достардан қамыраған үйім артық. 126. History repeats itself. Тарих қайталанып тұрады. 127. Home in armor. 128. Hoist with his own petard. Өзін құрған торға өзің түсіп қалма. Hoist your sail when the wind is fair. Желкеніңді жел оңынан тұрғанда көтер. 130. Home is home, so it never be so homely. Аққу көлін аңсайды, адам туған жерін аңсайды. Туған жердің түтіні де тәтті екен. Homework sometimes notes. Қателіксіз адам жоқ, айдың бетінде де тақ бар, жаңылмайтын жақ, жаза баспайтын тұяқ жоқ. Қайғысыз адам қапысыз қадам болмайды. 132. Honest men marry soon, wise men not at all. Ақылды үйренеді, дана үйренбейді. Honest tale speaks best being plainly told. Орынды айтылған сөз орнына қағылған шеге. 134. Honey is not for the ass mouth. Есекке бал не керек, итке маржан не керек. Honesty is the best policy. Ең салиқалы саясат адалдық. Әділдікке жүгінбейтін адам жоқ. 136. Honey catches more flies than vinegar. Шыбын да балға қонады. Ақ сөз ащы болады, ғайбат сөз тәтті болады. 137. Honey is not for the ass mouth. Есекке бал не керек, итке төсек не керек. 138. Honey is sweet, but the bee stings. Бал тәтті, ләззат балдай тәтті. Әттең бал араның шағуы қатты. Қашқаныңда қашарсың, бұзауларда сасарсың. 139. Honey tongue, a heart of gall. Тілге барда дінге жоқ. Екі сөзінің бірі айналайын, айналайын деген сөз сатулы болса бір ретте айтпас еді. 140. Honor and profit lie not in one sack. Адалдық пен байлық қатар жүрмейді. Honors change manners. Жаңа байған жақынында танымас. Тұрмыс ойды түзейді, ақылды қалта билейді. 142. Hope for the best, prepare for the worst. Жаман айтпай жақсы жоқ. Hope is the poor man's bread. Үмітсіз шайтан. 144. Horse stumbles that has four legs.
Адаспайтын тұяқ жоқ, екі аяқты адам түгіл, төрт аяқты малда сүрінеді. Қателіксіз адам жоқ, айдың бетінде де дақ бар. Жаңылмайтын жақ, жаза баспайтын тұяқ жоқ, қайғысыз адам қапысыз қадам болмайды. 145. Hot love is soon cold. Ыстық махаббат тез суиды, әсіресе қызыл тез оңар. 146. Hour in the morning is worth two in the evening. Таңғы нәсіп тәңірден. 147. House built by the wayside is either too high or too long. Қабырғаны көшеге қаратып қаласа не тым биік, не тым аласа. 148. House goes mad when woman god. Салақ қатын сауықшыл. Салақ қатынның етін құрт жейді, терісін ит жейді. 149. House shows the owner. Үй иесін көрсетеді. 150. Humble hearts have humble desires. Шай ішіп үйренген қымыз деп қыштамайды. Есек мінген ат сұрамайды, балық жеген ет сұрамайды. 151. Humbler than the dust. Бетегеден биік, жусаннан аласа, қой аузынан шөп алмайды. 152. Hunger breaks stone walls. Қарны ашқан қараша үйге қабады. Иман тұрар тоқтықта, иман кетер жоқтықта. 153. Hunger finds no fault with cookery. Қарны ашқанда қара талқан май татыр, шөлдегенде қара су бал татыр. Тарыққан талғамайды, ашаршылықта түйенің сіңірі де тәтті, тоқшылықта тоқтының құйрығы да қатты. 154. Hunger is the best relish. Аштық ас таңдамайды, аш не жемес, тоқ не демес. 155. Hungry belly has no ears. Аш атасын танымас, үйінде асы жоқтың көңілінде хошы жоқ. Аштың ақылы астан әрі аспайды. Аш қарын жұбанар ма, майлы аш жемей. Аш адам 6 көрпе жамылса да ұйықтай алмайды. 156. Husband, don't believe what you see, but what I tell you. Өз айыбыңа дұшпанның көзімен қара. Күйеу жігіт көзіңмен көргеніңе сенбе, менің айтқаныма сен. 157. Husband must be deaf and the wife blind to have quietness. Әйел соқыр, күйеуі болса таскелең, отбасы тату боларына мен бәстесіп бас берем. Міне бүгінгі мақал-мәтел тізімі осындай. Ұзақтау болды. Видеоны қайталап көріп жаттап алыңыздар, керектеріңізге пайдаланыңыздар. Подписаться бөліміне өтіп, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп қоюды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет айтамын. Келесі сабақтарда жүздескенше сау, саламатта болыңыздар.